Assalamu alaikum kadirli körermen. Efirde tarihtan ta'lim kabarı, kabarımızdan bugünkü konağı өлкетанушы, Батыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейінің бөлімі Мәншүк Мәметов атындағы мемориалдық музей кешенінің меңгерушісі Ахмедияр Батырханов. Ахмедияр, енді бұл студия сізге таныс, осыған дейін де соғыс тақырыбында оған басқан қазақтарымыз, өзіміздің өлкемізден шыққан майдангерлер хақында айтып келеміз, бұл бағытты өзіңіз зерттеп кітаптар шығарып, сонау Орда Жәнібек өңіріміздің өлкелерін облысты қамтып келе жатсың. Енді биылғы бір қуанатын жағдай, мына алдымыздан Тоқмет тартқан тағдырлар деген кітап әдем мұқабамен жатыр. Сыртынан қарағанда тағдыр талайына ұшыраған қазақтарды көреміз, жауынгер сарбаздар тұр. Арансым, яғни тұтқындардың тағдыры. Енді бұл орайда Батыс Қазақстан облыстық әкімдігінің қолдауымен қуғын сүргін құрбандарын зерттеу, анықтау тобы құрылып, біраз жұмыс жасап келесіздер. Бас Алматыға барып қайтты, өзіміздің архив бар. Осы орайда өзіңнің зерттеу нысаның төңірегінде және мына кітаптың тағдыры туралы әңгімеден бастасақ деймін. 2020 жылы желтоқсан айында Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жарлығымен елімізде саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі комиссия құрылды. 2021 жылы қаңтар айында Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Нәжімеденұлының қаулысымен саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөнінде өңірлік комиссия құрылды біздің облыста өткен жыл қаңтарда. Әр бағыт алты бағыт деп көп болады. Бұнда жаңа байқұлақтар, ашаршылық құрбандары, күштеп көшірілгендер, алаш қайраткерлері және 1939-1941-45 жылдардағы Фин және Ұлы Отан соғысындағы соғыс тұтқындарын анықтау, ақтау жөніндегі жұмыс тобы. Осы соңғы жұмыс тобының, соғыс тұтқындарын ақтау жөніндегі жұмыс тобының жетекшісімін. Енді бұл комиссияда бізде өңірімізге белгілі өлкетанушылар Жантас Найбелұлы Сафиуллин, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің доценті, тарих ғылымдарының кандидаты, белгілі өлкетанушы Бақтыл Сансбайқызы Боранбаева, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің Қазақстан кафедрасының меңгерушісі, тарихшы ғалым Әлфия Сабырғалиқызы Байболсынова, Ресей география қоғамының мүшесі, Ресей өлкетану одағының мүшесі, халық алғысы төсбелгісінің иегері, үздік өлкетанушы төсбелгісінің иегері, белгілі өлкетанушы Айболат Шамратұлы Құрымбаев. Бұл жігіттің жұмыс бағыты күштеп көшірілгендер, жаңа депортация. Сонымен қатар діни қайраткерлер, жаңа сайлау құқығынан айырылған молдаларды анықтау жөніндегі жұмыс тобында белгілі өлкетанушы, арабтанушы, жаңа араб жазулы құлыптастарын зерттеп бірнеше кітап шығарған Құмар Қараш туралы зерттеу жұмысымен айналысқан қаламгер әріптесіміз Қазбек Құттымұратұлы осындай азамат және өткен ғасырдың 20-30 жылдарда біздің Батыс Қазақстан өңіріндегі көтерілістер, халық көтерілістер, осы бағытта жұмыстанған Ес Қайрат Қайдаров деген бауырымыз, ол жігіттің де жұмыстары көп. Жаңа өзіңіз айтқандай, өткен жылы күзде Алматы қаласына іссапарлап барып, Алматы қаласындағы ішкі істер басқармасының архивінде, ұлттық қауіпсіздік комитетінің архивінде, Алматы қаласындағы орталық мемлекеттік архивте жұмыстандық. Бізде 14 күн уақыт берілді, сол уақытқа барымызша қамтыдық, көптеген материалдар алдық, әркім өз саласы бойынша. Соның ішінде мысалы біздер қазір айтайын десем, біздің облысымыз бойынша бұрын шетел қозғалыс қарсылас, жаңа шетелдік Франция, Бельгия, Италия, Югославия елдерінде партияның отрядтарында соғысқан жерлестерімізден біздер мысалы Қаражүмен Дәулетов пен Қадим Жұбаниязовты білетін едік, екі адамды. Одан бөлек біздер бірнеше адамның құжаттарын алып келдік, соның мысалы Өтеген Абдуллин, Хабиболин Батырғалиев, Қаратөбелік мысалы, Өтеулі Бейсенғалиев, осындай азаматтар біздің өңірден шыққан көп. Мысалы Идрисов Бақытжан, Өтешіп Нәби, Еуропада Жұмаш, осындай азаматтар Аманғалиев Зұлқаш, біздің жерлестеріміз жаңа және күні кеше белгілі ақын, өңірімізге танымал ағамыз Талап Таймасұлы өзінің
Ишик архивинен бираз маалыматтар берген. Сол архивтан карап отсак, Италия, Югославияда согушкан казактар бар экен жерлестерimiz. Соның ішінде біздің Орда өңірінен Қамзин Сердғали деген жерлесімізді білдік. Италияда жерленген 1944 жылы. Бұлар енді соғыс жылдары түрлі жағдайда соғыста тұтқынға түсіп, тұтқында жүріп, жаңа шетелде, Францияда, Бельгияда, Италияда тұтқындан қашып шығып, сол жердегі жергілікті партизан отрядтарына қосылып, неміс фашист басқыншыларына қарсы соғысқан жерлестеріміз. Сонымен қоса сол Алматы қаласындағы мемлекеттік орталық архивта Мұстапа Шоқайдың қолжазба қорымен жұмыстандық. Әрине, сол қолжазба қорындағы материалдар 2019 жылы Арыс баспасынан Көшім Есмағамбеттің авторлығымен шыққан болатын. Түркістандық әскери тұтқындар деген кітап. Бұл кітапта 1500 мұсылманның аты жөні жазылған, яғни аты жөні, туған жылы, ұлты, мекен жайы, білімі және мамандығы. Арнайы кестемен таблица арқылы. Бұнда мысалы бұл кітапта өзбек, түркмен, тәжік, қырғыз, қазақ ұлттарының өкілдері. 1941 жылы тамыз қараша айларында Мұстапа Шоқай сол Польша, Германия жеріндегі әскери тұтқындардың лагерьлерін өзі аралап мұсылмандармен кездеседі ғой. Ол туралы кинода да бар. Сонда кездеседі. Бұның ішінде де кітапта біздің жерлестеріміздің аты жөндері аталады. Мысалы Жәнібек ауданынан Ахметов Елеусін, Исқақов Шәпет, Даржуб Құмар, сондай азаматтар. Бисенғалиев Қайса. Мұқият Шұқшиев қарамаса өте көп аты жөнді. Өте көп. 1500 адам деп отыр ғой. 1500 адам. Және бұл кітаптағы мәліметтер Ресей қорғаныс министрлігінің орталық архивінде жоқ. Ресей қорғаныс министрлігінің орталық архивінде 1941 жылы қазан айында немесе желтоқсан айында немесе 1942 жылы хабарсыз кетті дейді, ары қарай мәлімет жоқ. Ал мына кітапта сол біздің жерлестеріміз аты жөні, туған жылдары, туған жерлері келіп тұр. Бұны Мұстапа Шоқайдың өзі толтырған болып тұр ғой. Әр тұтқынның лагерінде қалай деп айтайық, старшы дейміз бе, әлде көмекші ме болып тағайындалып, солар тізім жасаған екен. Және бұл кітаптың ішінде жаңа Мұстапа Шоқайға хат жазған мына бұрынғы Гурьев, қазіргі Атырау мысалы, әр облыстан жаңа менің қалым жағдайым қиын, ашпыз, қандай болмасын, жұмыс қолымыздан келеді деген сияқты көмек сұрап, бізді жұмысқа тағайындаңызшы деген сияқты сондай қазақ жігіттерінің хаттары көбі жаңағы әскерге барғанда дайындықсыз барғандарын жазатанда сондай. Е, мұнда ашып қарасақ міне жаңағы есепші дейді, наубайшы дейді, колхозник дейді, малшы дейді, бухгалтер, мұғалім де бар екен ішінде. Қарыс Қанатбай бар бұның ішінде белгілі. Енді Қарыс Қанатбай батыс қазақстан Жәнібек ауданында дүниеге келген, кейін оқып тау-кен инженері болып жүріп Удмуртияда әскерге алынып 1941 жылы 1941 жылы шілдеде тұтқынға түскен ғой. Сол Қарыс Қанатбай туралы да мәлімет жазылады мұның ішінде. Қарыс Қанатбай туралы 2017 жылы қаңтар айында Мақсат Тәжмұрат ағайымыздың Орал өңіріне мақалам шыққан болатын. Отан жерінде ұмыртау бір уақ деп, ол кісі енді кейін соғыстан кейін аман қалып сол Мюнхен қаласында өмірден өтеді ғой, өткен ғасырдың 80-ші жылдары. Сонда мына тізімдегілер сіздің мына келесі зерттеуіңізге де ықпалы болды ма? Ықпалы бар деп айтуға болады, өйткені жаңа айттым ғой, Ресей қорғаныс министрлігінің архивіндағы көбінде хабарсыз кеткендердің бәрі мында тұтқында болып шыққан, бірақ кейінгі тағдырлары белгісіз. Бұлардың істерін де таба алмай жатырмыз қазір. Сол бірақ бұлардың ішінде де тұтқында болып тұтқыннан елге аман келгендері бар. Мысалы Даржуб Құмар деген Жәнібек ауданының Ұзынкөл ауылында тұрды, күні кеше өмірден өтті мысалы. Сөйлесіп қала алдыңыздар? Жоқ жоқ, сөйлесіп қалған жоқ. Артынан біліп жатырмыз шыны керек. Өкінішке өкініш. Бірақ қазіргі Орда жұлдызы газетінің бас редакторы Ұлпан Әнуарқызы бір жылдары сол облыстық Орал өңіріне Даржуб Құмар туралы мақала жазды. Енді мына кітаптың шығу тарихы, бұл кітапқа біздің батыс қазақстан облысы бойынша бес аудан туралы мәлімет енгізілді. Бөрлі ауданы, Жымпит ауданы, Тайпақ ауданы, Теректі ауданы және Чапай аудандары, бұрынғы Тайпақ ауданы ғой, сол аудандар бойынша соғыста тұтқынға түсіп, тұтқында қайтыс болғандар, солар туралы мәлімет келтірілді. 400-ге жуық адам енді бұл кітапқа. Сонымен қоса соғыста майданда алдыңғы шепте істі болып ату жазасына кесілгендер 47 адам және алдыңғы шепте айыптылар ротасында қаза тапқандарды енгіздік. Енді олар да ақтауды қажет етеді деп ойлаймын, өйткені соғыста істі болғанда ауылдан барған 18-19-дағы бозбала орысша білмейді, бұйрықты дұрыс түсінбеуі мүмкін. Сондықтан
олардың және істі болғанда қылмыстық баптар кейбіреуін көбінің істерінде жазылмаған мына Ресей архивінен алып отқанда сол мына кітапқа енген адамдар яғни ақтау ақтаусынандыр ғой ақтауға ұсынамыз деген ойдамыз өйткені 1941 жылы тамыз айында халық комиссарлар кеңесінің арнайы жарлығы шығады соғыс кеңес әскерлерінің қызыл армия жауынгерлерінің сардарларының тұтқынға түскендерінің ұрпақтарын қудалау жөнінде ол енді күні кешеге дейін болды біздер 1971 жылы дүниеге келдік 80 жылдары 90 жылдары көптеген майдангерлерді соғыс тұтқындарын көре қалдық қой сонда соғыстан елге аман келген тұтқында болып босатылып елге аман келгендердің көбі мысалы өздерінің ауылында тұра алмаған оларды сатқын деген тұтқын деген олардың өзін емес ұрпағына да иә сондықтан олар көбі ресейге көшуге тура келген мысалы Фурманов Казталовка аудандарынан Саратов облысына көшкен Жәнібек Орда аудандағылар көршілес Волгоград облысына көшкен ондай мәліметтер де бар сонда қызықты көзқарас жаңағы жауынгер ғана сатқын деп айыптады ғой енді үлкен ауыр айып тақты сосын артынан жазасын алса да тыным бермей және ұрпағын балаларын қыздарын олар да соның қаны бұзылған деген сияқты өздерінше тұтқынға түскендерді де әлі күнге мысалы дұрыстап саралау керекпіз ғой мысалы біздің өңірімізде республикамызда соғыс тұтқындары туралы белгілі ғалым қайдар алдажұманов ағамыз гүлжауһар кәкенқызы көкейбаева сосын өлкетанушы дина екзатова сынды апаларымыз жазып жүр жаңа аққали ахмет атыраулық профессор ағамыз ол да тұтқындар туралы жазып жүр шыны керек соғыс тұтқындары соғыста болып елге келгеннен кейін де олар тыныштық көре ме оларға сенбетті иә 1944 жылдан бастап соғыс тұтқындары еуропадағы босатыла бастады ғой оларды түрлі жағдайда елге алып келіп арнайы тексеруден өткізген НКВД-ның тексеруіне сүзгіден өткізіп содан кейін оларды бөлген категорияға мысалы запастағы атқыштар полкына запастағы атқыштар дивизиясына жібереді яғни ол қолына қару алып қайттан әскерге айыптылар ротасына жіберген кен орындарына жұмысқа жіберілген ауыр жұмыс иә оның өзінде де жаңа адам тұрғысыз деп сібір дейміз сибир табиғаты қатал сол жақтарға мысалы магадан және сосын тағы бір не айта кететіні кейбіреулерін смершқа жолдаған қарсы барлау смерш олардың кейінгі тағдырлары белгісіз шыны керек енді мысалы архивтарда жұмыстанып жатырық сол соғыс кезіндегі тұтқынға түскендердің трофейный документ дейміз ғой неміс фашист басқыншылары шегінген кезде қызыл армияға төтеп бере алмай тұтқынға түскен тұтқындарға картотека толтырылды ғой соғыс кезінде сол картотекаларды қалдырып кеткен ғой сол картотекалар қазір біздің елімізде архивтарда сақтаулы мысалы 1941 42 43 жылда толтырылған құжаттар сондағы фотолар сол кезде түсірілген тұтқынға түскен жауынгерлердің қай тілдегі сонда неміс тілінде жазылған құжаттар бірақ тергеушілер арнайы сол кездегі қызмет мекемелері орысшаға аударған және кейбір құжаттардың ішінде таңғаларлығы тұтқынға түскен соғыс тұтқындарын рентгенге түсірген екен рентген пленкілеріне дейін сақталған яғни өкпе ауруларыиә ол неге бұл жерде мына кейбір жерлес тұтқындардың картотекаларынан шығып жатыр жаңағы 1942 жылы 12 қазан немесе 13 қазан күні картотекасында былай деп жазылып қойған енді қате жазылған анда проходил медкомиссию для тюркских народов дейді бұл енді біздің түсінігімізше түркістан легионына қызмет ету үшін арнайы медициналық тексерістен өтті деген сөз және соғыс жағдайында сапқа жарамды деген сосын дәрігер қол қойған осындай құжаттар мына енді тақырып аясында айтып кетейін әр тұтқынға ашылған картотекада сугреттерін салған үштеттер жапсырған саусағының бармасын бармағын жапсырған таңба тұтқынға түскен жағдайын жазған мысалы сау здоров деп жазылып тұрады немесе жаралы деп сондай бір құжатты қарап отырсақ бір жауынгердің кеудесінен тоғыз жерінен жаралануы тұтқынға түскен ол енді тұтқынға түскендерді де жаңа саралау керек қой жараланып түскендер бар контузия алып түскендер бар өздері қолын көтеріп берілгендер бар сосын жаңа өз еркімен өтіп кеткендер бар жау тылына сондай жағдайларда сдался плен дейді попал в плен дейді орысша айтқанда жаңа берілді тұтқынға түсті дейді
Содан кейін сол картотекада мекен жайларына дейін жазылған. Тіпті кейбіреулерінің анасының қыз күндегі тегіне дейін жазылған. Діні жазылған, мұсылман деп. Ұлты жазылған. Азаматтық мамандықтар жазылған жаңа. Мұғалім дейді, құрылысшы дейді, қалқошшы дейді. Сосын соңғы қызмет орны жазылған. Қай әскери бөлімде қызметте, әскери шені қандай әскери шен? Жасы дейсің. Жасы, бәрі туған күні, адресі бәрі жазылған. Ақтау барысында тұтқынға қалай түскені маңызды орнатын бар. Өзі берілген болса, сатқын деп бірден. Ол енді жаңадай жараланып түскен болса, ессіз онда ескеретін шығар. Мен қазір бір не айтып жүрейін, жалпы осы тұтқындармен айналысып жүргенімізге біраз болды ғой. Бұл комиссия жұмысы басталмастан бұрын айналысып кеткен. Мен 2004 жылдан бері осы соғыс тақырыбымен. Қазіргі таңда бұрынғы Фурманов ауданы, қазіргі Қазталовка ауданы Жалпақтал өңірінен 5-6 жауынгердің марапат құжатын таптым. Тұтқында болған, тұтқыннан кейін марапатталыптыр олар. 1947 жыл, 1956 жылдар ақталып. Марапат Кеңес одағынан ба? Иә, Кеңес одағынан. Жаңа ерлік үшін медалі, жауынгерлік еңбек үшін медальдарымен. Бірақ олардың картотекаларын оқып отсам, бәрі де жараланып түскен екен тұтқынға. Жараланып түскен. Сол ал басқалай кездескен жоқ. Енді мына Жаңғал ауданы бойынша Әлипов Серік деген соғыс тұтқынының құжаттарын қарағанымызда ол 1942 жылы Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталып, содан бір айдан кейін тұтқынға түскен екен. Тұтқында қайтыс болған. Ондай жағдайлар да бар. Сосын мына тұтқынға түскендердің бәрін бірдей ақтап атыр дегенмен де көп ақталмаған. 1942 соғыстан елге аман келгендер соғыста тұтқында болған үшін 1946 жылдан 52 жылға дейін сотталған екен. Әр жылдары қазіргі таңда біздің облысымыз бойынша 613 адамды анықтап отырмын. Соғыстан елге келіп, соғыстан кейін бейбіт өмірде Орал оңтүстік Орал әскери трибуналымен сотталғандар. Жаңа көбі РСФСР қылмыстық кодексінің 58-ші бабының 1-ші 58-де 1-дің Б тармағымен жаңа отанын сатқан за измену родине дейді, сотталған көбіне 25 жыл берген. Алайда олар 1954 жыл, 53 жылдан бастап түрмеден босатылған, елге келген, бірақ әлі күнге ақталмай қалған. Бірақ кейбір жерлестеріміздің осылай салыстырып архивтермен қарап отсақ, сол ақталмаған жерлестеріміз 1985 жылы сәуір желтоқсан айы аралықтарында КСР қорғаныс министрлігінің отан соғысы орденін, 1-2 дәрежелі отан соғысы орденімен марапатталғандардың тізімінде жүр. Ол енді сол кездегі ауылдық кеңес, селолық совет дейміз ғой, кеңестердің тізімімен кетіп қалып тұр. Аудандық атқару комитетінің, аудандық сол кездегі әскери комиссариаттардың тізімімен кетіп қалып тұр да, арнайы органдардың тексерісінен өтпей тұрған болу керек деймін. Бұл менің жеке ойым. Бұндай жағдайларда кездесіп жатыр. Бұл кітаптың редакторы өңірімізге танымал ұлтжанды азамат, тіл жанашыры, қоғам белсендісі Нұрлан Сәдір деген бауырымыз. Осы кітапқа енген, жаңа айттым ғой, Бөрлі ауданынан 30 адам, Жымпит ауданынан 68 адам, Қазталов ауданынан 45 адам, Тайпақ, бұрынғы Тайпақ ауданынан 64 адам, Теректі ауданынан 35 адам, Жаңақал ауданы бойынша 103 адамды анықтап отырмын соғыс тұтқыны. 300 деген адам болып тұр. Иә. Фурманов ауданынан бұрынғы 68 адам анықталуда. Енді бір айта кетерлігі, бұл кітапта да бар. Кейбір мысалы аудандық боздақтар кітабы әр жылдар шықты ғой, 1995 жылдан бастап шықты 99-ға дейін. Сол 1995 жыл шыққан боздақтар кітабының 1-ші томының 22-23 бетіндегі мәліметтерде Батыс Қазақстан облысы бойынша Ұлы Отан соғыс жылдарында жау қолында тұтқында 157 адам қайтыс болды деп жазған екен. Қазір жеке ізденіс барысында бізде 3000-нан асып кетті анықтағанымыз. 3000-нан. Иә. Мына осы кітап бұл бастама. Яғни бес ауданды ғана қамтып тұрсыз. Басқа аудандарға да. Басқа аудандар болғанда басқа аудандар жаңа айтып отырмын ғой. Бұрынғы Фурманов ауданы бойынша, Жаңғал ауданы бойынша жұмыстанып жатырық. Тасқала ауданы бойынша жұмыстанып жатырық. Жалғасы болады деген сөз. Жалғасы болады алдағы уақытта. Енді бұл кітап шыны керек Жантас Нәбиұлының қамшылауымен шықты шыны керек. Кәдімгі талап етіп, ел үшін деп қамшылап, уақыт бізде шыны керек негізгі қызметіміз бар, уақыт тапшы. Сонымен қоса Батыс Қазақстан облысы бойынша бөлек соғыс тұтқындарын анықтап жатырмын қазір. Себебі аудандар жоқ. Адрестерім мекенжайларында Батыс Қазақстан облысы
Батуш деревнясы деп турат мисалы. Немесе Диханшы деген ауыл дейт болды. Батыс Қазақстан болса ауыл Диханшы дейт. Ондай да қазір жоқ. Ол қай ауданға қарайтын білмейміз. Сондықтан оларды Батыс Қазақстан облысы деп бөлек тізім жасап отырмыз. Орал қаласы бойынша бөлек тізім жасап отырдық. Әр аудан бойынша алфавиттік хронологиялық тізбемен барымызша анықтап отырдық. Енді бұл кітапқа енген мәліметтер Ресей Қорғаныс Министерлігінің орталық архивінен, Память народа обыды мемориал сайттарынан және Ресей мемлекетінің әскери архивінен алынып отыр. Содан соң Финляндия ұлттық архивінен және Америка Құрама Штаттарының мемлекеттік архивінен. Яғни соғыс жылдары соғыста тұтқында болғандар босатылғанда бірінші білесің 1945 жылы сәуір айында американдықтар босатты, ағылшындар босатты. Олар өздерінде көп сол жақта да қалып қойды біздің тұтқындар елге келмей. Өйткені бана айтып кеттім ғой 1941 жылы тамыз айындағы жарлыққа байланысты көбі елге келгісі келмеді. Мысалы Қазбек Құттымұратұлы әріптесіміздің айтуы бойынша Орал халық деген Орал облысының азаматы Түркияда қалып қойған соғыстан кейін мысалы. Жанғалалық Қадыр Сариев деген атамыз Италияда қалып қойған. 90-шы жылдар мысалы Италияда елші болған Олжас Сүлейменовпен сол кісінің қызы кездеседі. Ол Орал кезінде Егемен Қазақстан газетіне де шықты. Сосын Йосип Милляр деген Украин азаматы Украинада дүниеге келген кезінде 1932 жылы кейін Қазақстанға Алматыға көшіп келген, Алматыда мектепте оқыған, 14-ші мектепте Алматыдағы мемлекеттік институтта тарих факультетін бітірген, осы шетел қарсыласу қозғалысына қатысқан қазақстандық докторлар жұмыстанып 1968 жылы диссертациялық жұмыс қорғаған екен. Сол кісінің газеттен мақалаларын, көшірмелерін Алматыдан архивтен алып келдім мен. Сондан анықтап отырып біздің жерлестеріміздің мысалы 9 адамның. Сол бірақ ол кісінің диссертациялық жұмысын енді ол партияның қылышынан қан танып тұрған түс қой 1968 жылы. Оның диссертациялық жұмысын сол кездегі КГБ дейміз қалай аталатын еді. Мемлекеттік қауіпсіздік комитетінің архивіне алған екен ол кісінің жұмысын. Ол сол қазіргі тілмен айтсақ ұлттық қауіпсіздік комитетінің архивінде сақтаулы. Енді соған да қол жеткізсек деп ойлаймыз. Сонымен қоса мына 1944 жылы мамыр айында Атырау жеріне Гурьев облысына бұрынғы диверсанттар түсті ғой Әлихан Ағай бастаған. Олардың да де істері сақтаулы архивте мысалы. Көзімізбен көрдік, қолмен ұстадық, бірақ айта алмаймыз. Осы жөнінде мақсат тәжмиратта бір жұмыстан. Жазды, сосын кім жазды? Жанболат Ауыппаев жазды, даладағы диверсанттар деген мақаласы шықты облыстық Орал өңіріне. Жаңа сіз айтқан шетелде қалып қойған жерлестеріміз, қазақтар, қазақстандықтар отанға оралмайын деген жоқ, оралғысы келді, бірақ сақтанды да? Сақтанды. Мысалы 1947 жылы Алматыда алғашқы соғыс тұтқындарына арналған сот болып, бәленбей 40 шақты адам сотталады ғой. Соның ішінде мысалы Әлипов Қаби деген біздің жерлесіміз бар, Қазталовкадан соғыста әскери дәрігер болған, 25 жылға сотталып кеткен мысалы. Ондай жайларды көп келгенде сотта жүрді, кері әлім сағатта тұрсам мүмкін де. Жаңағы ол да бар. Сосын олар әлі күнге ақталған жоқ деп отыр. Ақталған жоқ. Ақталған жоқ. Өйткені мына заңға да қарама қайшылықтар туып тұр. 1993 жылғы сәуірдегі заң бар біздің, саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі заң. Енді мына сол мысалы алдында Қарағанды облысындағы арнайы мекеменің архивінде мынан соғыс тұтқындарының ұрпақтары арнайы өтініш жазып, сонда 2023 жылға дейін ісіне рұқсат жоқ деген жауап келген екен. Енді бір жыл қалды ғой, Алла қосса. Бірақ ол аталары өмірден өтіп кетті, бірақ ұрпақтары білгісі келеді. Әрине. Былай ойлап қараса, Ахмедер, қазір тәуелсіз Қазақстанбыз. Тәуелсіз дербес еліміз өз алдына. Бұлар кезіндегі кезең дәуір, кеңес одағы кезеңі. Оның бір құрамдас одақтың мүшесі болдық. Отан деген, оның астанасы деген Москва ғой есепте. Қазір біздің мүлдем бөлекпіз ғой. Сонда қазіргі ұрпақты көзқарасымен бұларды ақтау керек сияқты болды деп тұрады. Енді сол өйткені президенттің тапсырмасымен, жарлығымен комиссия республикада құрылды ғой. Өңірлерде комиссия құрылды. Енді осы бағытта біз жұмыс істеп отырық, бірақ біздер енді біз ақтаушы емеспіз, біздің жұмысымыз анықтау. Осы соғыс тұтқындарын санын шығару. Ақпарат етеді ғой. Санын шығару және жаңа Түркістан легионында қанша болды. Бұл жерде соғыста тұтқында болғандар мысалы лагерьде қайтыс болғандар жаңа мына кітаптағы. Бұлар Түркістан легионына қызмет етуге бас тартқандар. Жылы жерде жылы киім,
tamaktan bas tartıp, lagerde köppen birge azapты bastan kesip, tauqmet tağdırın keşkendir, jaña 4 yıl azapta jürip, qaytıs boldı lagerde. Olardı mına tutqındardın quşattarın qarap otsaq, gazben ulangandar da bar eken. Yağni türlü bularga ispitani deymiz, tajribe jasağan. Sonday jağdaylar. Sondıqtan bul jerde endi iki jaqtı gözqaras tuu mümkin. İki jaqtı pikir talas. Men jeke pikirim soğusta tutkunda qaytıs bolgandardı da anıqtau kerek. Sosun jaña ayıptılar ortasında aldıñ şepte qaza tapqandardı da anıqtau kerek. Sebebi olar isti bolıp sotalıp bara jatqan jerlerinen qoldarına qaru alıp aldıñ şepke tüstü ayıptılar ortası. Sonday jağda. Şeginse özüñ äsker atadı. Mısalı Jañgalaudanından Jañgalaudan tuması Ismagulov Anvar degen 1942 yılı Tamız ayında Stalingrad şehrinde 227 buyruqtı orındamağan üçin atu jazasın kesilgen eken. Ol ne alğan be? 227 degen orısça aytsaq ne şagu nazat deyik, yani bir qadamda keyin çegen be. Jäne sol Ismagulov Anvar degen aga leytenant çeyinde batalyon komandiri bolğan. Atqıçtar batalyon komandiri bolu degen qayda ol endi bir rotada bir batalyonda 5 rota bolat 120'dan 600 soldat. Jäne sol Ismagulov Anvar men birge bizdin qara töbelik rota komandiri kişi leytenant Jessebay degen azamatta atu jazasına kesilgen eken. Bunday misallar köp keltiruge bolat. Sonumen qosa misal tutqunda bolgandardın bärin birdey suttamagan ol kuşatlar kizisi batır. Mesela Börlaudandık askeri komisariatından alıngan Börlaudan buzdaqtar kitabında şapap alıp İvan Andreevich 1901 yılı туған askeri şeni polkovnik деген көзіме оттай басылды. Buzdaqtarga еңіп кеткен қаза тапты деп. Сосын ойладым, ойпарай, мынау полковник екінің біріне ол кезде берілген жоқ, бұл жоқ дегенде дивизия командирі немесе дивизия командирінің орынбасары немесе бригада командирі жоқ дегенде полк командирі болар деп қызығушылығым артып Ресейдің архивіне сайт арқылы кіріп қарасам, 160-шы танк бригадасының командирі болған екен. Бөрлінің азаматы. 1918 жылдан әскер қатарында 17 жасынан бастап әскерде болған. 1942 жыл шілде айында шайқаста танк өртеніп, ауыр жараланып тұтқынға түскен екен. Бір деректе оның танктың ішінде өртеніп кетті деп жазған, бірақ ол ауыр жараланып тұтқынға түсіп, 1945 жылы сәуір айында американдықтар босатып алып, елге келіп, арнай тексерістен өткеннен кейін соғыстан кейін жылдар сол Сталинград қаласындағы танк училищинде ага оқытушы болып қызмет еткен, кейін Харков қаласындағы танк әскери училищинде қызмет еткен 1948 жылы доғарысқа шыққан полковник шенде. Соғыстан кейін екі рет Ленин орденімен, екі рет Қызыл ту орденімен марапатталған. 1985 жылы бірінші дәрежелі Отан соғысы орденімен марапатталған біздің жерлесіміз Маврин Григорий деген бір боздақтар кітабында онда қаза тапты деп кеткен, ол да соғыста тұтқынға түскен кейін босатылған, кейінгі тағдыры Киев қаласында тұрған. Жаңа боздақтар кітабының 6-шы томында Нагиев Зинола деген екі жерде жүр, Жәнібек ауданында жүр, Орда ауданында жүр. Екеуінде де 1943 жылы қараша айында Қырымда Елтеген хуторында қаза тапты деген. Ол да қаза таппаған, тұтқынға түскен, тұтқында ауыр жараланып көзден. Сол тұтқынның лагерде оған тұтқынға түскен әскери дәрігер көзінен операция жасап аман алып қалған. Соғыстан елге аман оралып, тұтқыннан босатылып келгеннен кейін 1947 жылы сотталып кеткен, Қостанай жағында түрмеде болған. Елге аман келіп 1988 жылы Жәнібек ауданының Жақсыбай ауылында өмірден өтті. Ахметқалиев Сапарғали деген ордалық азамат, Сәрсенғалиев Тасқара, Шубаев Әзберген бәрі де боздақтарда қаза тапты деп тұр, бірақ олар тұтқынға түсіп, тұтқыннан босатылып елге аман келгендер. Ахметтер, біздің хабарымыздың уақыты сыныпта сырғып өте шықты. Мына арада мынадай нәрсемен түйіндеп айтқым келеді. Құжат кітаптарда тарихи жаңағы адамның тағдырын түйіндеп тастағанда, мысалы қайтты өлді деп, ал сіздің ғана бір ішкі сезіміңіз, жүрегіңіздің қызығушылығыңызбен зерттеп келіп кеткенде ол адамның одан кейін өмір сүрген, еңбек етіп үлкен дәрежеге жеткенін көз жеткізіпсіз. Егер де сіз соны бір сезім болып тұр ғой жүректе түйсік, егер де сондай бір қызығушылығыңыз болып артпаса, ол жылы жауап қоя қоя болады. Полковник деген әскери шен көзіме отырады. Жоқ, жайды біремесіз де бірнеше тағдырды айтып отырсыз ғой. Бірнеше тағдыр. Мысалы Балқып Шаған дейді, Фатихович Жаңғалауданныкі. 1906 жылы туған, 18-ші ауылдан. Бекболатов Шулаш дейді, Жаңғаланыкі. 4-ші ауылдан. Досып Аманғали Жаңғалауданның нөмір 10-шы ауылынан.
Қадыралиев Бесекен дейді, Бесекеш дейді. Қамен ауданы қазіргі Тасқалағы, екінші Чижа поселкесінен Жәнібектен Майоку өтеген Тілепбергенов Қапас дейді, Қапас деп жазылған Жаңғал ауданының нөмір 9-шы ауылынан. Осылардың бәрінде соғыста қаза тапты, хабарсыз кетті деп жазған. Мысалы, 45-ші жылы 26-шы қаңтарда қаза тапты дейді. Бекболатов Шолашты 42-ші жылы қаза тапты дейді. Үйістіп келеді. А бұлар тірі болып шыққан кейін. Мында мысалы жазылып тұр: бывших военнослужащих, на которых горвоенкоматом Западно-Казахстанской области были получены извещения как на погибших и пропавших без вести на фронтах Великой Отечественной войны. 1941-45. Который в действительности оказался в живых. Ресейдің архивін жазылып тұр. Және кейінгі қай жерде тұрып жатыр мысалы. Камен ауданында тұрып жатыр дейді мында мысалы. 1951 жылы қайтыс болды деп жазған мына кісіні. А оны 42-ші жылда қаза тапты деп извещение келді үйіне. Осындай міне. Осындай қарама-қайшылық құжаттар қазір жетіп атыр. Өйткені бұл құжаттарды алдында бізге осында осыған тақылдес құжатты Белоруссиядағы әріптестеріміз жіберді бізге. Қазақстандықтар бар, Ахмедияр Қуанович Қараш деп. Сосын Мәскеудегі әріптестеріміз де жіберіп отыр. Сосын Ұлы Отан соғысынан оралмаған қазақстандықтарды іздеу тобы бар бізде. Фейсбук әлеуметтік желі Қазақстан бойынша. Сонда мысалы Күлән Нұрмахамбетова деген апамыз бала Алматыда тұратын. Ол кісі де Батыс Қазақстан бойынша құжаттар кездесіп жатса маған жібереді поштама. Ахмедияр Қараш ал мынаның ішінде Батыс Қазақстандықтар бар. Боздақтар кітабында енген бе жоққа деп. Ақмарал Шолақова бар атыраулық. Жәнібек Науаров бар ақтаулық азамат. Осындай азаматтар жан жақтан жұмыс танып атырықта. Маған мысалы Зәуреш Бектенова деген апамыз бар. Өз Шығыс Қазақстаннан. Бірін айтып бірін айтпай отырмын ба? Әріптестік байланыс бізде. Мысалы маған Қарағандыдан келсе Қарағандыға жіберемін. Былтыр Түркістан облыстық саяси қоғамдық архивінің директоры Гүлнар Сәдібекқызы келді өңірімізге. Сол кісімен музейде танысып, ол кісіге мен оңтүстік қазақстандық соғыс тұтқындарының мәліметтерін бердім. Сөйтіп себебі мен Қазақстан болса, ұлты қазақ болса, көшіріп ала беремін. Себебі бір тұтқында тау болсаң, бір 600 бет, 700 бет құжат кездеседі осындай. Қазіргі көрермен Ахмедияр Батырхановтың өлкетанушы әңгімесі өте қызықты, өйткені ол қазақ тарихына тікелей қатысты. Және сіз тыңдап отырған көрермендердің ата-бабаларының туыстарының аты-жөндері аталып өтіп жатқан шығар. Олай болса, Ахмедиярмен хабарласып, білуіңізге болады әбден. Бізбен хабарласыңыз. Осымен біздің бүгінгі хабар тәмам. Көрсенше күн жақсы, рухымыз азат болсын.